25 мамыр Халил Досмухамедов атындағы Атырау университеті жанынан ашылған ұстаздарынды ер балаларға арналған мектеп-интернаты түлектерінің салтанатты кеші өтті. Биыл 11 сыныпты 42 оқушы үздік оқып бітірген. Толығырақ тілшілер қатысын. Устаз мектебі өңір білімінің әлеуетін көтеріп, ер мұғалімдердің санын арттыруда жетекші рөл ойнайды. Бүгін осыны білім ордасының қабырғасынан түлеп шығалы отырған жас түлектердің құрметіне соңғы қоңырау рәсімі өтті. Елдің тірегі устаздың түлегі тақырыбында қолға алынған шарада ата-аналар мен устаздар түлектерге сәт сапар тілеп, ел болашағы боларына кәміл сенді. Биыл устаз мектебінің қабырғасынан 42 жас түлек түлеп шығалы отыр. Устаз ер балаларға арналған мектеп-интернаты 2021 жылы Халил Досмұхамедов университетінің басқарма төрағасы ректор Саламат Идрисовтың бастамасымен құрылған бірегей жоба. Мектеп білімді шәкірттерді өңірдің шалғай ауылдарындағы білім ордаларынан арнайы іріктеп алып оқытады. Бүгінде оқушылар республикалық және облыстық олимпиадалардың жүлдесін иеленіп, жеңімпаз атанып келеді. Үш жылдың ішінде ұстаз мектебі үлкен жетістіктерге жетті десек болады. Ұстаз мектебінде біз бірден бір алға қоятын нәрсеміз бұл ұлтқа қызмет. Яғни елге қызмет, ұрпақ үшін қызмет деп біз тұлғалығын дайындау арқылы өзі сол мектеп қабырғасында жүріп, болашақта сол елге қызмет етемін деген психологияны қалыптастырамыз. Университеттің жайық спорт кешенінде өткен мерекелік кешке оқу орнының академиялық мәселелер жөніндегі проректоры Асхат Шукуров, білім ордасының әлеуметтік серіктесі Блина орыс этномәдени орталығының жетекшісі Андрей Кораблев мектеп ұстаздары мен ата-аналарға қатысты. Баласы сапалы білім алған мектепке ата-аналар алғыстан басқа айтарымыз жоқ деп ағынан жарылды. Алдағы уақытта осы ұстаз мектебінің ұжымдарына еңбектеріне табыс, барлық ұстаздарға дендер сау болып, осындай шәкірттер көп болып, Қазақстанды, Атырау облысының Қазақстанды басқаратын азаматшылары көп болсын, азаматтар көп болсын дегенге. Биыл мектеп бітірген 42 түлектің бірі Бексұлтан Исаш ұстаз мектебінде білім алған мезгілде үлкен жетістіктерге жеткенін айтады. Ол 9-шы сынып оқушыларына ұстаз мектебіне түсіп, үлкен армандарға қол жеткізуге кеңес береді. Қасымдағы барлық жолдастарыма, алдағы кішкентай ғана сынақтарына тек қана сәттілік тілеймін. Олардың осындай сынақты жеңіп, бір-бір мамандықтың тұтқасын ұстар маман болуларын тілеймін. Алдағы уақытта өзімізден артымыздан ерген інілерге осы мектепке түсуге ойланбастан түсіңдер деп кеңес бере аламын. Себебі осы мектепке түсу арқылы сен өзіңнің ашылмаған жаңа қырларыңды аша аласың, және де сенің жан жақты тыңғылықты дайындығының арқасында осындай жоғары нәтижеге жеткізе алады деп 100% сенімділікпен айта аламын. Ұстаз мектебін аяқтаған түлектердің барлығы да биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу сынағынан жоғары балл жинаған. Түлектердің көбі еліміздегі жоғары оқу орындарына түсуге құжат тапсырмақ. Ал Халил Досмұхамедов университеті дарынды балалардың арасынан жан жақты жетістікке жеткен түлектерге университет қабырғасында білім алу үшін әртүрлі деңгейде жеңілдіктер ұсынып отыр. Аслан Мәлік, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.